gusul degen nerse bar. Demek onda gusul jayla ayta ketik e. Jane haiz nifas. Bunu kebirler oylo mümkün çar. Haiz nifas bizge ne kereki bar depse? Kerek. Gusuldun üç parızı var. Niyet gusul üçün parız emes. Niyet etu parız emes gusul üçün. Ol tayammum üçün parız. Ауыз шаю, мұрын шаю, бүкіл денеге су тигізу. Енді ауызды бір рет шаю парыз, үш рет шаю сүннет. Енді бір сұрақ. Мысалы, мен душқа түстім, шомылдым, шығып бара жатқан кезінде есіме түсіп кетті да, ауызымды, мұрынымды шайдым. Ғұсыл бар ма, жоқ па менде? Біз бүйтіп жатырмыз ғой, ауыз шаяйық, мұрын шаяйық. Сөйтіп бүкіл суды құяйық. Бұл ғұсыл, дұрыс па? А енді мен бірінші бүкіл денеме су құйдым ғой. Сөйтіп шығып бара жатып ауыз мұрынымды шайдым ғой. Не болады енді? Енді мынаны қараңыз, бір қызығын айтайын. Енді қайттан мынау сұрақ қойылу керек болып тұр ғой. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның қылышын бірінші саған адам кім деген сұрақ? Кім? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қылышын бірінші саған адам кім? Қазір тоқтаңыз. Yok, birinci ustağın sahabalardan kim? Sündürünüzdür. Bizim kazak hiç yoktu, bilmeyim diye ayıp bağlı. Sorak koyasın ya, bilmeyim diye ayıp bağlı. Ali mi deyip, yok desin, Abu Bakır mı deyip. O yüzden tanıstarım ben ayda verir o. Bilmeyesin be? Bilmeyim deyse oldu. Ret retmen jasau sünnet. Biz hani o gün deret ötken kız ayıttık o. Мына ауыз шаю парыз, мұрын шаю парыз, бүкіл денеге су құю парыз. Оны үш реттен жасау сүннет, рет-ретмен жасау сүннет. Енді бүкіл денеңізге су құйдыңыз, шығып бара жатып ауызыңызды шайдыңыз, мұрныңызды шайдыңыз. Сен парыздарды орындадың ғой, сенде ғұсыл бар. Сен не орындамадың? Сен сүннетті орындамадың. Бірақ негізгі парыздар орындалғандықтан ғұсыл бар боп саналады. Енді ораза адамдар, ораза емес кезімізде ғұсыл қиынатын болсақ, ғарғараға ауызды көтеріп, суды ғарғараға ішін жеткіземіз, дегіз. Мұрынды қаттырақ суды ішке дейін кіргіземіз. Ал енді ораза адамдар, ғұсыл алатын болса, еңкейіп тұрып, ауызыңызды кішкене ғана шаясыз, мұрныңызды да ары қарай суды жұтпайтын жағдайда шаясыз да, бүкіл денеге су құя бересіз. Бұл ғұсыл болып саналады. Болды. Осы үш парыз орындалса, ғұсыл болып саналады. Ал енді өткенде біз айтқандай, кімде кімнің денесінде жігіттер краска жағылған болса, не болмаса әйелдер қолында лак болатын болса, оны бір ай бөшкеге тығып қойсаң да, ода ғұсыл болмайды. Ғұсыл болмайды ол адамда, ғұсыл алған болып саналмайды. Неге? Өйткені мына эмульсиядан сенің денеңе су өткен жоқ қой. Шомылған адамдарда аузыңызды, мұрныңызды бір шайыңызда суға бір сүңгіп шығасаңыз, сізде ғұсыл бар болып саналады. Ал енді аузы мұрныңызды шаймай жұтып сүңгісеңізші, сізде дәрет бар болып саналады. Бірақ ол ғұсылға жатпайды. Өйткені ғұсылдың шарттары қандай еді? Ауыз шаю, мұрын шаю.